Ассалаумағалейкум, ағайын. Бұл Заң Заңғар компаниясы, Рауан Есбергенов. Кредитке қарызым бар, солар туысқандарды 15 суткаға жабамыз, үйлерін арестке қоямыз деп жатыр. Не істесем екен? Бұл қапылтып жатқан сіздің жаңа қарыз болған кредиттік ұйымның не қызметкерлері, немесе солар коллекторлық агенттікке беруі мүмкін, сол коллекторлық агенттіктің қызметкерлері, коллекторлар жалпы айтқанда. Біреудің қарызы үшін біреуді 15 суткаға жаппайды, ондай заң жоқ, тіпті өзіңізді де жаппайды. Сосын кредитті төлемеу алаяқтыққа жатпайды, ешкімді ешкім соттамайды. Осыны есте ұстайық. Олардың үйлерін арестке қоймайды. Бізде мұндай кеңестер сіздерге өте көп берілген. Егер де осындай проблемалар болатын болса, онда бізге хабарласыңыздар, жүректеріңізді орныңызға түсіресіздер, кеңеске жазылыңыздар. Кеңестің барысында барлық сұрақтарыңызға егжей-тегжейлі жауаптар аласыздар. Мен негізі, егер де сіздер уайымдап, жүректеріңіз дірілдеп, жаңағы адамдар уайымдатып қойып тұрса, туысқандарыңыз да, онда бізге кеңеске жазылуға кеңес беремін. Себебі сол кеңестің барысында күйзелістеріңізді, сұрақтарыңызды бәрін шешесіздер, ағайын. Жақсы, сау болыңыздар.